Бұл бейнеде мен сізге қылмыстық істің электрондық материалдарымен онлайн танысуға болатынын түсіндіремін. Ақпараттық сервис порталындағы сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізілімінің жария секторы ақпараттық сервисінде қабылданған іс жүргізу шешімдері туралы мәліметтерге және электрондық қылмыстық іс материалдарына қол жеткізу функционалы әзірленді. Қашықтықтан жұмыс істеу тетігі келесідей құрылған. Электрондық цифрлық қолтаңба және интернет болған жағдайда сіз әлемнің кез келген нүктесінде бола отырып, қылмыстық процестің қатысушысы бола отырып, қабылданған процестік шешімдер туралы мәліметтерге қол жеткізе аласыз және қылмыстық істің электрондық материалдарымен онлайн режимде таныса аласыз. Ол үшін сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізілімінің жария секторы порталында авторизациядан өтіп, қажетті функционалға өту керек. Авторизациядан кейін сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізілімінің жария секторы порталында электрондық цифрлық қолтаңба ақпараты автоматты түрде оқылады және сіз шынымен қылмыстық процеске қатысушы екеніңізді нақтылау үшін сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне сұрау жіберіледі. Электрондық қылмыстық іс материалдарына онлайн режимде қол жеткізуді тек сотқа дейінгі тергеп-тексеруді жүзеге асыратын адам, яғни тергеуші немесе анықтаушы ғана береді. Тергеу құпиясын қамтамасыз ету жөніндегі қылмыстық іс жүргізу кодексі нормаларының талаптарын сақтау шеңберінде сіз процеске қатысушы болып табылмайтын қылмыстық істің материалдарымен танысуға тырысқан жағдайда ақпараттық қауіпсіздік шеңберіндегі жүйе іс материалдарына қол жеткізуге мүмкіндік бермейді. Ақпараттық порталдың ыңғайлылығы мынада. Сіз қылмыстық процестің қатысушысы ретінде үйден немесе жұмыстан шықпай-ақ компьютер немесе гаджет арқылы қысқа уақыт ішінде сотқа дейінгі іс жүргізудің қажетті процестік құжаттармен танысуға немесе сұратуға болады.